оңтүстік Қазақстан облысындағы тас жолдардағы жол қауіпсіздігін батальон қызметкерлеріне жүктелген. Жетісай Шымкент тас жолында жүргізілген рейдке біздің түсіру тобы барып қайтқан болатын. Алғашқының бірі болып Hyundai Starex автокөлігінің жүргізушісі көзге түсті. Ол тыйым салынған аумақта көлікті басып озғаны үшін тоқтатылды. Машина жоқ, содан кейін. Жүргізушіге әкімшілік хаттама толтырылды. Біз көлікке лық толған жолаушылардың жылдамдықты асыра жүргені бойынша ойын білуге тырыстық. Аға, мен сізге дәлел келтіре аламын. Осы именно Старекстер бойынша. Старекстердің қалай дейтін. Мен сіз қазір қасыма отырғызайын. Сіз жүрейін қасыңызда. Мен 150 мен жүрсем, ол 180 мен озады мені. Аға. Мен балаға рахмет. Жалпы көңілдеріңіз тола ма осы жол тасымалдаушыларға? Жай айдап келатырмын. Жоқ, басқа да осылай жүрген кездеріңіздер үшін. Жақсы, көлік жүрді ғой айдай, нарушение көп. Кішкентай баламен қорықпайсыздар ма, үстіп отыр ғой? Айдайын деп жатқанда повороты жағады. Ар жақтан бір осы метрді жағуды білмей. Оны да көріп жүрміз. Жарысады көріп жүрмей. Бұл тас жолда әлі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Сол себептен де жол көлік оқиғалары жиі тіркеледі бұл учаскеде. Шымкент Жетісай тас жолының 705-ші шақырымы мен 210 шақырымы, яғни Қапланбек елді мекеніне дейін аралықта жылдың басынан бастап 15 адам қайтыс болып отыр. Ол жерде сол болған жол көлік оқиғаларының бірден бір себебі жүргізушілердің жылдамдық режимін сақтамауы, жылдамдықты асуынан және қарсы бағытқа шығуынан болып отыр. Қазіргі таңда мына жол жөндеу жұмыстары жүргізілуіне байланысты ол жерде разделительный полоса ортасында жолақ сызығы жоқ. Сол себепті жүргізушілерден және осы Шымкент, Жетісай, Сарыағаш, Абай, Қазығұрт ауданының тұрғындары және жолаушы тасымалдаумен айналысатын автокөліктердің жүргізушілерінің назарына осы жолда жүру кезінде жол белгісін талаптарын қатаң сақтауын сұранар едім. Жолды жөндеп жатқан фирма өкілдері де жүргізушілердің жылдамдықты асырып жүретіндігін мәлімдеді. Қойылған жол белгілеріне кейбір жүргізушілер аңғармайды екен. Мысалы, жол қауіпсіздік болғаннан кейін қазір де қазып тастауымыз мүмкін. Ешкім білмейді қай жерде қазатынымыз. Жол жағдайына байланысты барлық жерде ең жоғарғы көрсетіп жылдамдық 50 қойғанбыз біз. Пока уақытша біткенше дейін. Ол өз не жүргізушілердің қауіпсіздігіне қойғанбыз да 50 деп. Ал жаңа айтып отырмыз ғой, 2713 километр күніге түнде авария болады. Бір сұрақ тағы. Түнде екі ауысымда жұмыс істеп жатсыздар ғой сіздер, а? Қазір көбіне тоқтатып отыр. Жоқ, енді уақытылы бітіру керек қой бұл да. Иә, бірақ екінші ауысымда болғанда үлкен жолға шықпайтындай қып шет жағында істеп жатырмыз. Жұмыс істеп жатырмыз. Сосын қол жұмыстарды түнге істеп жатырмыз. Основном мына техниканың есебін тапсақ, техниканы үлкен жолға шығармауға. Біздің ойымыз сол. Жыл басынан бері осы тас жолдың бойында 15 адам жол көлік оқиғасынан қаза тапқан. Жол сақшылары мен жолдың құрылысымен айналысып жатқандар жүргізушілерге Шымкент Жетісай тас жолының 210-ші және 700-ші шақырым аралығында сақ болуға шақырады. Темірлан тас жолының бойында жол патрульдік полициясы полкының арнайы автокөлігі КамАЗ автокөлігімен соқтығысады. Көліктер жолдан шығып кеткен. Оқиға басына дәрігерлер шақыртылды. Бригада үш адамды жедел жәрдем ауруханасына кетті. Бірақ КамАЗ автокөлігін жүргізушісі мен жеткізілген инспектордың бірі ауруханада қалудан бас тартты. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде. Он бес минуттың ішінде қараусыз қалған автокөлік тонналды. Қошқарата өзеніне келген жас жігіт су алуға төменге түседі. Өзеннен су алып, көлігіне қайта оралғанда темір тұлпарын ашып, салонда болған құнды заттарын ұрлап кеткенін біледі. Ол дереу 102 сым тетігі арқылы полицияға хабар берді.
менің көлігімден сағат 10:20-да біз осы Қошқар атаның басына су алуға келгенбіз. 15 минутқа кіріп шықтық. Ішінен видеорегистратор, магнитофон, Kenwood оригинал, сосын заттар 11 штук мерси, құны 1.5 теңгеден. Ішінде сумканың ішінде 10 000 теңге ақша болған. Замық сындырған. Бұл оқиға аудандық полиция бөлімінің кезекшісіне ұрлық жайты болып тіркелді. Енді сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Соңғы кезде облыс аумағында ұрлық жайты жиілеген.